Қалада ауыз су жүйелерін жаңғырту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Осыған орай шаһардың кейбір мөлтек аудандары уақытша ауыз судан ажыратылуда. Сала мамандары тұрғындарды жөндеу жұмыстары кезінде орын алған олқылықтарға түсіністікпен қарауға шақыруда. Бүгін шаһардың негізгі ауыз су магистралі өтетін Қорқыт Ата мен Амангелді көшелерінің қиылысында жөндеу жұмыстары қолға алынған болатын. Диаметрі 700 мм құрайтын алып құбырлар жарты ғасырдан бері жаңғыртылмаған. Әбден тозығы жетіп, тот басқан. Соның салдарынан жөндеу жұмыстары белгіленген уақытта аяқталмай сала мамандарын әбден әбігерге түсірді. Қазіргі таңда ескі құбыр толықтай ажыратылып, негізгі магистраль іске қосылды. Жалпы биыл жоспар бойынша қалада 20 шақырымнан астам ескі құбыр жаңартылды. Сондықтан су жүйесінің басшылығы шаһар тұрғындарын уақытша ажыратулар кезінде сабырлық танытып, түсіністікпен қараса дейді. Осы құбырдың ішінде, мысалы, 1000 куб су болған. Осы жұмыстың созылып жатқан себебі осы 1000 кубты біз осы босаттық. Соның кесірінен осындай уақытқа созылды. Алға уақытта енді осы жұмыстар кеселенген, жоспарланған жұмыстар бар. Енді ол осы да мынау суды қалан түгел өшірмейміз. Тек керек жерінен задвижкілерін басып, өзіміз жұмыстарымызды істей береміз.